Балалық шақ барлық бастамалардың бастамасы. Біз айтқан қиындықтар мен ауыртпалықтардың барлығы әлдеқайда ерте туғанға шейін басталады. Бірақ адам жаңа адам дүниеге келген кезде олар толық қырынан көрінеді. Бәрі сыртқа ақтарылып шығады. Ештеңені жасырып, жуып қала алмайсың. Отбасы мен әулеттің шешілмеген мәселелерінің барлығы ата-ана арасындағы қарым-қатынас қолайсыздығының, олардың балаға жасанды емес шынайы көзқарасының бәрі туу және одан әрі өмір сүріп, тірлік ету барысында көзге ұрып тұрады. Бірден байқалып қалатын ауру сырқау нышандары әр қилы жағымсыз жайттар, өмірде жолы болмаушылық, отбасын құрудағы алымсыздық атаулының бәрі сол балалық шақтан басталады. Біреу тарау еткен соңғы сәтте кітап жазуды аяқтап қалған шақта туындады. Мен Нил Де Уолштың «Құдаймен әңгімелесу» кітабын тағы бір ретте шолып шықтым да, бұл жөнде міндетті түрде айтуым керек деп ұйғардым. Өйткені осы бір шақтың мәнін ұғып, маңызын түсіну балалардың психикалық туытын тездетіп, мейлінше сапалы пісіп жетілуіне мүмкіндік береді. Егер ата-аналардың ақыл ойы ең кемінде бір мысқалға артса, балаларының тағдыры түбірінен өзгерер еді. Балажан ата-аналар әдетте өз перзенттерін қиындықтар мен шаруа қамынан, шырғалаңынан барынша қорғаштап болады. Дұрыс істеп жүрміз. Ата-ана деген балаларына басын бұлт шалмаған бақытты балалық шақ жасау үшін өмір сүреді ғой деп есептейді. Бірақ мынаны естен шығармаған жөн. Бала сәби шағынан ересек өмірге дайындалады. Кішкенде кезде бойына дарыды басынан толықтай өткермеген, дағдыларды есейген шағында игеру аса қиын болады. Яғни бүлдіршін кезінде балаға алдағы өмірге де кездесуі, мүмкін ахуалдардың миниатюрасында өмір сүруге мұрсат беріледі. Егер ата-анасы оның дұрыс өмір сүре білуіне мүмкіндік туғызса, онда тірлігі тамаша сәтті қалыптасады. Мысалы, бала мұңайып отыр делік, себебі ойыншығын жоғалтып, әлде сындырып алған. Жанына жақын тұтатын адамдардың арасы алшақтап кетеді тағы басқа. Мұң, табиғи сезім, есегенде ересектердің мұңына малтық бас үшін кішкентай кезінде оның да дәмін тартқаны жөн. Мұң дегеніміз адамдардың бір бөлігі, соның арқасында әлдебір жағдайларға әлденені жоғалтқан шақта іштегі наланы сыртқа игеріп шығарып тастауға болады. Адам өзінің мұңын шағып, наласын ақтара білсе, еңсесін езген сәттен тез арылып, жігерін де жани алады. Көңілсіз ойлар тұмшалаған шақта мұңға батып, үйренген балалар есейе келе мұң налаға үйреншікті құбылыстар байқарайды да, ондай жай күйден тез құтылады. Егерде балаларға саған не болды, мұңайып, кәнен қабағыңды аш, еңсеңді көтер, немесе тыныш жылама деп зеке берсе, ересек жасқа жеткенде олардың мұң шағып, жылауы проблемаға айналады. Өйткені кішкентайынан мұң наласы ішінде тұншықтыруға мәжбүр етті ғой, ал ұдайы ішінде ұстап, тұмшалай тұншықтырып келген мұң наланың түбінде депрессияға ұласады да, соның негізінде бірталай проблемалар қаулап шыға келеді. Тағы бір сезім ауаны ашу ызаны алай. Бұл да табиғи сезім. Адамның өзіне ұнамайтын нәрсеге реакциясы, бірақ ашу өзгеге адамдарға қиындық тудыруға тиіс. Міне осы жөнде балаға көмектескен жөн. Ашуланған шақта басқаларды ренжітуге болмайтын ол түсінуі керек. Білдіршіндердің ызасын табиғи түрде білдіруіне мүмкіндік беріп, қысым жасамаса олар ересек өмірге байыпты қарай бастайды да, өз мінезін тежеп, ашуын ауыздықтай алады. Ашуланшықтық жаман мінез, тәрбиелі адамдар оған ерік бермейді деп үйретсе, ересек шағында олар көп деген қиындықтарға жолығады. Сондай олай істеуге болмайды деп тежеулердің кесірінен адам бойындағы өшпенділік қордаланып, аяғына тұсау
салады. Қызығушылық жөнінде дәл осыны айтуға болады. Балалық шақта нақ осы қызығу сезімі бүлдіршіндерді ересектерден бірдеңе үйренуге, еліктеуге жетелейді. Қызығу дегеніміз табиғи сезім. Ол өзгелерден озып шығып, мақсатына жетуге тағы басқаларға тәрбиелейді. Балаларға қызығушылығын ашық білдіруге мүмкіндік берсе, олар оны бүлдіршін кезінде бастан өткереді де, ересек шақта әдетте оған бой алдырмайды. Себебі олар оны талпынысқа, белсенділікке, жасампаздық жігерге айналдыруды меңгеріп алады. Олар енді бұл энергияны басқарудың қыбын біледі. Бүлдіршін шағында қызығушылық деген әсіре сезім. Қызыға беруге болмайды деп үйретсе, ондай сезімді басынан өткермесе сезімі ішінде тұншығып қалады да, ересек кезінде сол қызғанышқа іштарлыққа айналады. Қызғаншақ адам шалағай кемеліне жетпеген шикі өкпе пенде, тағы бір ауыр сезім қорқынышты қарастырайық. Сөйтсек оған да ақылмен қарап, парасатпен пайымдау керек екен. Қорқыныш, үрей, табиғи сезім тек ауқымды аяда көрініс табады. Бөбектер тек қорқынышпен туады, қатты дыбыстардан және биіктерден үрейленеді. Табиғи қорқыныш адам өмірін сақтауға көмектесетін сақтыққа тәрбиелейді. Ал қалған үрейді қорқыныш сезім атаулыны ата-ана мен қоғамның өзі сіңіреді. Егер балаларды қорқыныш үрей жаман сезім одан аулақ бол деп үйретсе, бүлдіршінді үркіп, үрейлендіру атаулыдан қорғаштай берсе, есейіп ересек атанған шағында тұла бойында тұншыққан әлгі қорқынышқа айналады. Ал қорқыныш сезімі жүйке жүйесін тоздырып, адамды беймаза қалге жеткізеді. Үйлесімділікті бұзып, толып жатқан проблемаларды туындатады. Бір кереғарлығы ең табиғи тынық сезім махаббаттың өзін өбектеген ата-ана табиғи шынайы күйінде көрсетуге кедергі келтіреді. Олар баланың сүйіспеншілік сезімін білдіруіне әр қилы шарттар қояды. Ананы сүй, мынаны сүйме дейді. Махаббатқа мейлінше шектеу салып, өліп өше ғашық болудан сақтандырады. Сүйіспеншілікті әр қилы ережелерге, нормалар мен заңдарға, ғұрыптарға бағындырып қояды. Мысалы, ғибат қанады, шаттана күлуге, ораза кезінде жұрттың көзінше сүйіспеншілік сезім білдіруге тыйым салады. Мұның бәрі балаларды сүйіспеншілік сезімін ашық әрі батыл көрсету, әдепсіздік, ұстамды болу керек деген жартыгеш түсіністікке алып келеді. Бертін келе олар сезімін ақылға бағындырады да, махаббаттың кейпі бұзылып, құштарлыққа өзгені иелену құмарлығына айналып, осының өзі ақ көптеген қиындықтарға келіптіреді. Ата-аналар шектен тыс қамқорлау арқылы балаларының еркі дамып жетілуіне жол бермейді. Соның салдарынан тұлға ретінде дамуға қажетті табиғи сезімдер қыстығып, бүлінішке ұшырайды. Осылай алға қадам басқан сайын жолына тосқауылдар қойылып, олқылықтар орнала берді. Жазмышты жаңсақ түйсіну дағдысы қалыптасады. Өмір айдында психикалық тұрғыдан әлі тумаған өмірінің ақырына дейін кемелдікке жете алмайтын кем бағыл пенде шығады. Осы айтылғандардың тек бала тәрбиесі ғана емес, тәрбиешілерге де қатысы бар. Өзіңізге зер сала мұқият сала қараңыз. Бойыңызда қорқыныш пен үркектік бар ма? Сүйіспеншілік сезіміңізді білдірерде іркеліп қала бересіз бе? Қызғаныш пен қызығушылық бар ма? Ашуланасыз ба? Күйзеліске түсіп мұңға шомасыз ба? Егер өз бойыңыздан осылардың аталғанның бірі тапсаңыз, балалық шағыңызды, сезіміңіз бен эмоцияңызды тұншықтырған сәтіңізді еске түсіріңіз де қайтадан бастан өткеріңіз. Оларды ашық, еркін түрде сыртқа шығарыңыз. Бұл үшін көлікке мінгенде, оны күтіп тұрғанда, жүріп келе жатқанда, тынығуға шыққанда, суға шомылып жүргенде пайда болатын бос минуттарыңызды пайдаланыңыз. Балалардан үйреніңіз, өйткені олар біздің кішкентай ұстаздарымыз ғой. Әлгі сезімдердің бәрін балалармен бірге бастан өткеруге тырысыңыз. Сөйтіп сіз өзіңіздің өткен шағыңызды өзгертесіз. Сол арқылы сіз
çağınızdı da, ärine bolaşağınızdı da şaqsılıqqa qaray bura alasız. Süytip siz özünüzdün ötken şağınızdı özgertesiz. Sol arqalı osı şağınızdı da, ärine bolaşağınızdı da şaqsılıqqa qaray bura alasız.